Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Men Elnur Әлімбай. Ертең 11 қазан күні қайтыс болған марқұм әкеміз Қасырбаев Мұхит Әлімбайұлының қайтыс болғанына бір жыл толуына орай анам Омарханова Бекшевартқанова және ағам Әлімбай Тимур Мұхитұлы үшеуміз біздің үйдің қасында Старгорта Шыңғысбай Қажы мешітіне мешіттің медресесінің оқушыларына, шәкірттеріне және де мешіт қызметкерлеріне құрбан шалып, Аллахтың разылығы үшін ас беріп жібермекшіміз. Ағайын туысқан дос-жараннан да бір 15 шақырым қатысады. Құдай қаласа қазір қойды сойдырып, мешітке барып Аллах қабыл етсін деп дұға қойыңыздар. Иншаллах. Міне, альхамдулилля, қойды сойдырып болдық. 25 кило шықты. Басы, бауыр бүйрегі, қолы, саны қалған еттері, қабырғалары. Ассаламағалейкум. Менің атымда біздің үй, яғни Қалдаяқ көшесі. Сонымен тіке жүре берсеңіз, Қараймағыз бетте Дәуітұлы Шыңғысбай Қажы мешіті. Осы мешітте осыдан бір жыл бұрын әкеміз Қасырбаев Мұхит Әлімбайұлының жаназасы шыққан болатын. Біз бүгін 11 қазан күні сол жерге медресесінің шәкірттеріне, оқушыларға ас беріп жатырмыз. Соған дайындық басталуда.